Селам алейкум, азиз и урметлі Милли телеканалының сейіржілері. Сіздеріні жаны көңілден селамлайым. Ақшам шерифіңіз қайырлы мұбарек олсын. Жума күніңізді қайырлы ве мұбарек олсын. Бүгінгі біздің мевзумыз жүмертіліктір. Біз қырымда тартылында да жүмертілік созуны қуланамыз. Әве бұның қаршы манасы оларақ саранлық, қызғаншылық, хасислік KB sözlerinden ifade edemez. Cümertlik bu bir erdemdir. İnsanın yerli yerinde malını masraf etmesi, tek ozunu degil, etraftaki insanların da düşünmesi... onların paylaşmağı bilmesi demektir. Allah-u Teala'dan kelgen bir malını tek ozu için degil de başka hayır yollarda ve etraftaki insanlara soy sopuna yardım etmek maqsadini masraf etmesini bilmesidir. ya'ni bu da bir qabiliyatdir Allahu Teala kimga jumertlik hissini bergen o'lsa jumertlik qabiletini bergan o'lsa oga bergendir bergandir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlarga jumertlikni tavsiya etgandir qur'oni karimdada buniin alaqalichoq ayiti karamalar bordir ve islom dini umumiy o'laroq ashirliqlardan uzoq biznin bo'la o'rta yo'l tabiatda o'lmamiz uchun bizlarni tarbiya etmektedir. İşte jumertlik bu bir insanda olmak o'lmoq kerak olgan islom dinning bir musulmonda bo'lunmasini istadigi go'zal bir tabiatdir biz guzal табиат жүзгілеріне әрдем деп айтамыз. Бұның ашырлығы ісе, меселі, малны іч кімсеге бермемек, саранлық, яда қызғаншылық деп айттық, ве бұның башқа бір ашырлығы да бұл бошқоллықтыр. Яни, тұтмаға білмейіп әтрафқа сепіп, савырмақ ве ічбір шейсіз қалмақ манасына келі. Бақыңыз, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu xureyradan rivayet etilgan bir hadiste şöyle bra qұлlarning saба'а irishкеni э er аllаnin kuнi yer yuzini eki melek ener. bu eki melekten birisi şu şekilde dua eder. Allah'ım malını hayır yolunda masraf etgan kishigе masraf etken malının yeriне yangisini ber Ekinci мелек ise Şöyle der, Allah'ım malını hayır yolunda masraf etmeyip elinde tutkan ve cimrilik etken ya'ni qizg'anchilik yapkan kishining malını yok et bir başka boshqa hadisi sharifdada sho'la buyurla eki kishiga suqlanilir dey payg'ambarnimi suqlanmoq bu birisinde ko'rganimiz yaxshi bir tabiat bizde de olmasını istemek bu yaxshi bir duygudur. Ама меселе пақылық бұл ярамай бір дұйғыдыр, чүнкі башқа инсанның әлінден о бегендігіміз шейінің күтмесіні арзу әтеміз. Яны, ондан ек олмасыны арзу әтеміз, бұл әнді фена бір дұйғыдыр. Ойлы екі күшіге сұқланылыр, дейп еғамбер әфендіміз, суқланмақ лайықтыр, яны, біріншісі, Аллах тарафындан ілім берілген, ве о бұл Әм үкімбері, эм де башқаларына бұ ілімні оғреті, Әкінкісі ісе, Аллах тарафындан оңа мал берілді, ве о бұ малны қайыр жолда масраф ете. Демек кі, қайыр yолда малны масраф әтіп олмақ, бұ сұқланылачақ бір табиаттыр. Ойлесе біз оңа ирішімеге адекететмек керекміз. Жүмертілік да әвел айттық бұ пайлаш сайып олдығы вақытны, энергиясыны, севгісіні, шефқатыны, малыны, вақытыны башқа инсанларынен пайлашмақтыр. Егер де бір инсанда севгіден бір әсер олмаса, о, насыл пайлашыр? Бір инсан Аллах үчін башқа инсанларына яда башқа барлықларыны севдігі тағдырде оларынен пайлашыр sahip olduğu şeylerini paylaşması mümkündür. aksi olda aks holda uning bir paylaşma duygusu elbette ki olmaz. peyg'amber Efendimiz'in zamanında zamonida birdani adam? kela ve peyg'amber Efendimiz'e men alsız tushdim açlıktan deb şikayet eta peyg'amber efendimiz şu yerde etrafında bo'lgan dostlarına, sahabiylarina сесленіп, бұ адамның, ә, демек ке, тойдырачақ кімсе йоқ мұ, деп сұрай. Да, әвелде, әлбеттеке, оз әвінден сұрай, апайларындан сұрай, деп бұ адамға бережек аш, ве ә, пеғамбернің әвінде дыққат етіңіз, бір адамны тойдырачақ қадар бір аш біле тапылмай. ханымлары бізде бір шей йоқ, деп айталар. Сон пеғамбер ефендіміз әтрафтакі инсанларға мұражат әте ве сабид бин қайыз деген бір сахаби бұ адамны алып әвіне кетірі. Ама әвіне кетіргенде дә апайы тек бізге етецек қадар аш бар. Учынчы бір адам ашап оламаз, яда башқа бір мұсафырге етецек қадар ек, ойлесе дей, сен баларыны юқламаға ятқыз ве сон бізді сен чырақны бөле сондырырсын, ве қаранлықта қалырымыз, біз оз қашықларымызны чанаққа албарып кетірірміз, бош оларақ, о адам ісе ашар ве тояр, деп айта бөле де япалар, инсан саба олғанда ә, Аллах разы осын, деп, о мұсафыр әвден айрыла, ве бұнынын алақалы, Peygamber efendimiz da song Allahu Teala'dan vahi ala. ya'ni Allahu Teala bu insonlarning yopqanini maqtab ı Kerim'de ayet endire bu suresi hashr surasi to'qqizinchi şu va shu oyatda shu shakilda aytila ya da musulmon kardeşlerini o'zlarini tercih etken insanlar dep aytila Buna isar degen ad berle bu da cümertliknin en üst seviyesidir dep sayıla. Yani insan ozunu marum kaldırı başkasına bergini vakit bu elbette ki en üst derecedir. Herkes bunu yapalmaz ama Peygamber Efendimiz'in terbiyesinden keçken sahabilerde bakınız nasıl bir güzel erdemler, güzel tabiat çizgilerini biz kurayımız. ve olar elbette ki bizler için numunedir. Базы инсанларда ич бермеге янашмаз. Ве шуша келді түшінелер. Мен қазандым озым, алын терімі тоқтым. Не үшін мен башқасына бермек керекім? Велякин, шуны ұнытмамақ керек. Егер Аллаху Таля бермесе бір инсанға, о, не қадар чалышса да, о, алып оламаз. Яни, бұтын рызықлар Аллахтан келмекте. Инсан әр шейіні, Ө, өзінден білмемек керек о раббысыны ұнытмайып аллаху тааланың оңа бергеніні әрдайым қатырлап насыл аллах оңа берген оса өзі де о шекелде пайлашмақ керектір Чүнкі әр бір зенгін күшінің малында фуқаренің аққы бардыр бұ себептен ислам діні зекат фытыр садақа құрбан кібі ибадетлеріні бізлерге ве хусусан алы вақты ерінде олған мұсліманларға әмір әткендір. Құр'ан-и керимді, меселі, Исра суресінің 30-ынчы айетінде Раббымыз шөйлі бұйыра. «Раббың рұзықны істегеніне бол берір, істегеніне тарлаштырыр. Шубесіз о, шубесіз о, құларындан хабердардыр, оларыны чоқ яқшы көрер» деп айтыла. Бақыңыз, аллаху тааля рызықны істегенге берір, істегенден тарлаштырыр элбеттеки эршей имтыандыр чок рызықты да аз рызықты имтиандыр, аз олған қанаат істер, чок олган базы мукефиетлер яны меутер ее оқшыге зекатын бермек керек садақасын бермек керек башқа, ичтимаи хайыр лейхаларда ishtirok етмек керек demakki oda agar qizg'anchilik yopsa buda uning uchun xayr o'lmas ki, bu ki buning ilmi allohu talanin qatinda saqlidir valakin biz o'z vaziyatimizga ko'ra elimizdan kelgani qadar jumer e, bo'lmo'a tirishmoq kerakmiz va o'z vazifalarimizni yerni ketirmak kerakmiz bir boshqa at ayet, ayatda al imron surasining yigirma oltinchi ayatinda shola buyra resulumdeki мүлкінің ақиқи сайыбы олған Аллахым. Сен мүлкіні істегеніңе берірсің, ве мүлкіні істегеніңден кері алырсың. Істегеніңі үйжелтір, істегеніңі де алчалтырсын. Әр түрлі әйілік сенің әліңдедір. Ақиқатын сен әр шеге қадырсың. Бұ бір дуадыр. Бақыңыз, пеғамбер ефендімізге Аллаху Таалі shula dua yap deb o'grete o'ylaysa bizde mana ali imron surasi yigirma oltinchi oyatdaki bu duoni bizda yopa bilirmiz chunki allohu taolo payg'ambarga o'gretgan so'ng va xususan qur'oni karimdagi bir ayatda bu duoni endirgan so'ng bu de böyle dua yapınız degen bir tavsiyadir bir darsdir jumertlik малының эксілмесі дегілдір. кілдір. Яны садақа бермек, зекат бермек, бұ инсанның Демек ке, вазифесыдыр, ама бұндан ғайры да башқа меселе сой сопларға ярдым етмек, фуқарелерге нафиле садақа бермек, ве әж достыны көзетмек, ұмуми умуми башқа қайыр ишлерде өз малыңны масраф етмек, әліңден келгені қадар бұ малны әксілтмес. Біраз әвел мелеклерінің япқан дуасыны қатырласақ, Бұл бір тарафтан, екінші тарафтан да бір кере пеғамбер ефендіміз құрбан әснасында ғазіреті Айшы, радия Аллаху Анға, олған апайындан сорады, деді ке, «Эй Айшы, сен шу бізге келген қойның не қадарыны дарқаттың, не қадарыны озымызге қалдырдың? О, деді ке, үште біріні дарқаттың, бірдане бажағы қалды бізге». Деді ке, пеғамб sholе aytsan дa uyg'un olar e, ki uch parçasını bizge qаldirding bir parchasini darqatdin bu ne demek ola? Demek ki bir inson darqatsa оga savap yoziлgаni uchuн o mal ahirette uning qarshisina chiqajaq ya'ni oga foyda keltirajak demakki u onun amel daftarini yozildi va u masraf etgan sheyni sadaqa bergan sheyni savab o'laraq axiratga o'zini olib kitdi ammo bu dunyoda aşap ichкanlari ular bu dunyoda qаldi albatta uning үhuн бoе bir so'z баrdir masraf eткенің sеninкidir ammo toпlagаның bu miрасhыlarinкidir mирасchi біз өлген соң біздің артымыздан қалған бала шағамыз біз бұл дүнияда топлаған малымызды оларға қалдырып кетежекміз демек ки дүнияда топланылған эсасында біздіңкі де біз кеткен соң о бізден соң келгенлерге қалажақ ама бізнен берабер ахиретке кетіп анда біздің жәннетке кірмемізге себепші олажақ бұл біздің масраф еткенлеріміздір бақыңыз ислам діні құран и керим пайғамбар ефендіміз біздерге насыл басқа бір tarafdan jariyan etgan vaziyatlarga boqmag'a bizni o'greti a boshqa tarafdan sen masraf etasan ammo islom dinki bu senin qazondig'ingdir demakki bir musulmon axiret endeksli tushunmaga o'grenajak islom dini bizlarga buni o'grete va haqiqatda udir chunki o'lim ila bu Барлық бітмегені себебінден бір мусульман бөле тар тұшын мемек керек. Яни yani тек бұ сыңырлы, чеші түрлі мұшкүл вазиетлерге ораған, проблемалары олған, дертлер олған, бұ яланчы дүния айатынан сыңырлы оларақ тұшын керек. О ахиретіні де, әбеді яшайышыны де козығынды тұтып, оңа көре арекет әтмек керек. Бұ үсе кеңіш бақшылы инсанларының япачағыдыр, ве Аллах ұталі біздерге де бұ табиатның пердесіні аралап, біздерге да башқа яшайыш олғаныны оғретіп, онлар жа, юзлер жа аетті бізге бұны тембейелеп, біздің бөлі кеніш, бақшылы бәк кеніш гонүлілі бір инсан олмамызны істей әлбеттеке. Инсанлар базы вақыт Ө, масраф еткенлерінде бұны ә, реклама олсын деп япмалары да мүмкін. Ве бұ әлбетті әнді чин юректен қайыр япылған деп сайылмаз. Әлбетті ке мұнда ниет деген ши мұйымдыр. Ама егелде, егерде, егерде меселе бір благотворительность, еда ады астында инсан егерде Аллаху таланың разылығыны козетмейіп, ве ә, да зияде инсанларыны өзіне желпетмек, яда бір шаншурет қазанмақ мақсадының беллі бір масрафлар япса, о бекім қайырлы бір іш япса да оның оңа файдасы олмасы. Оның үшін ниет пек мұйым. Бұны аңлатмақ үшін Пеғамбер ефендімізнің бір хадисіне бақайық. Қиямет күні дей ефендіміз. Аллахның ұзурына бірді не зенгін инсан чықарылачақ. Юджи Аллах оңа берген ниметлеріні қатырлатачақ, о да бұны итираф әтәжек, әне қабул әтәжек. Сонра Аллаху Таля о инсандан шөле сорайжақ. Саңа берген ниметлерімі насыл құландым? О күші дейжек, я мен оларыны бір эксіп қалдырмадан сен насыл әмір әткен олсаң, о елда құландым, масраф әттім дейжек. Таля дейжек, ке, йоқ, сен ялан айтасың. Чүнкі сен olarını bu ne kadar cömert insandır dep aitmaları için masraf ettin ve insanlar sana bu ne kadar cömert adam dep aittılar. O öyleyse sen bu dünyada endi masraf etkenlerinin mükafatını, mükafatını aldın diyecek ve sonra emir verilecek ve o kişi yüzüstü surundurulup cehennemge atılacak. Bizim suyağa bir telefon

қопарып берген бір пайға бағылыдыр. Озын yani, малының, малының қач пайыны о бере. Меселі, бір инсан 1 миллион ақчы бермесі мүмкін, ама о инсанның бекім 100 миллионы бардыр, ойлейсе о 100 де біріні масраф әткен ола. Ама бір инсанның 10 күміші бардыр, о чықарыр Беш күмуш берір, о, малның ярысыны масраф еткен оладыр. Ойлесе, екіншісі, бірінші күшіден даа жүмерді ола. Ойлесе, әр шей, бөлі, бір қаршылаштырғанымыз вақыт білмеміз мүмкін. Бу бір тарафтан. Екінші тарафтан, әлбетте ки, мұнда ниет мұйымдар. Ве ниетні тек Аллаху Таала біле. Бір инсан бекім чықарып, мал беріп оламазы. Яғни ақчы бер алмас, ама барып башқа мұсылман қардашына, яда башқа бір ярдымға мұқтач олған инсанға ярдым әтер, өзінің энергиясыны берір, вақтыны масраф әтер. Бекін бір инсанда білгі бардыр, о білгісінің пайлашыр. Бұ әпсі жүмертліктір. Яғни бізда әвел айтқанымыз дайын жүмертлік бұ пайлашмаға білмектір. Ойлайсы инсан әгерде Elində olğan bir şeyini başqa insanlarla paylaşsa bu cömertlik deb sayılır. Oylaysa fuqari insan da cömert ola bilər və Allahu Taala əgər də insan eldə olğanının çaresi olğanı qədər paylaşsa Allahu Taala elbetde ki tam tamam onun savabını verir. Oylaysa iç kimse bu gözəl əslətdən mərum qalmaz. Ənində insanda icbur şeyi olmasa, icbur şeyi olmasa Allahutaala Qurani-Kerimdə də deyə aidə biz qismət olsa o ayətlərini də vaxtımız el versə oxuyacağıqmız. Dəy ki, əgər də sizdə verəcək bir şeyiniz olmasa, o vaxt quzel sos ve tebessum, yəni kulum süremə bublə bir sadaqədir və insan, yəni ər er bir insan onu yapa bilər. güzel söz aytmak, insanlarını teselli etmek, onların gönlünü almak, kuvandırmak bu da bir sadakadır ve bu da cümertlikten sayılır. Yeter ki yapkan işimiz temiz niyet ve Allah rızası için olsun. Elbette ki biz bir şeyler bergenimizde bunu gizli yapabilirimiz ve açık yapabilirimiz. Eksi de mağbuldur. İnsanın niyetine göre. яғни садақаның гізлі олғаны яғни оң қолы бергенде сол қолының білмемесі яда дуймамасы бұ ең үзел шекілде берілген садақадыр ама егерді инсан ачықтан берсе бұнда да бір ярамайлық еқтір кенеде қайтып айтамыз инсанның ниеті доғыры олсын егерді адамлар көрсіндер мен садақа бергенім ве менің мақтасынлар деп берсе бұ енді әлбетті doğru olmaz. Ama niyeti doğru olsa o vakit açıktan vermesinde de bir sakınca yoktur. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bu niyetinin temiz oluvunun alakalı şöyle bir Bakara suresi 263. ayette. Mallarını Allah yolunda masraf etip de ardından kuzge turtmeden Fakırlarının gönlünü kırmağın kimseler var ya, onların Allah katında ait mükafatları var. Yani Allah katında alacakları mükafatları var. Onlar için korku yoktur. Gam da çekmeyecekler. Bu Bakara suresi 262. ayet idi. 263. ayette ise Rabbimiz şöyle devam ete. Güzel söz ve bağışlaf. Artından incituv kelgen sadakadan daha yakşı. Allah зенгиндер ажеле этмес. Яни эркезнен я мукиафатана яда джезасна бермекті ажеле этмес. Иште бахнас бу Бақара суресі екиуз алтмуш учунчу айетте бразе вел айт Аллаху таля ифаде эте. Гузел соз ве багшлав артндан инжитув келген. Сада кадан да яхша, я не без гузель бр созайцах, я да афу эцек, Егер де ол адам бізге бір ярамайлық япқан болса бізді инжіткен болса біз оны бағыштасақ бұ артындан ынжыту келген бір садақадан да қайырлыдыр дей. оның үшін кімнің амелі әрекеті аллах қатында да қиметі біле, амамында бір ә, эсасқа ә, ә, мен дыққат шекмеге истейм бақыңыз мал дарқатмак шуңа ә, шу бермек буңа бу қадар акчы бермек бу ә, о қадар муйымдыгыл инсанларның көңілін инжитмемек яғни табиатлы олмақ бу ең мұйым бір құсус тұр. Оның үшін бұңа, мұна Аллаху тала Құран-ы керемді діққат чеке, ве ә бізлерді әлбетті бұ приоритетлеріні яқшы қоймақ керекміз. Кені Бақара суресі 264-үнчі айетті шу шекелді айтыла. Әй иман әткенлер, Аллаха ве ахирет күніні инан мағаны алда, малыны костырыш үшін аржылаған ә, яны масраф еткен кім, Кімсе күбі козге тұртмек, ve injitmoq suratini yopqan xayrlaringizni bo'shina chiqarmangiz demak insonlarni injitmay bu yopqan xayr masraflarimiznida bo'shina chiqaruhi bir harakatdir bo vaziyeti ustinda biroz to'proq olgan tuz qayag'a benzirki sag'anoq bir yag'mur yuvib uni chiploq tegis qaya olina ketira qo'ygandir bular қазанғанларымдан үш бір шеге сайып оламазлар. Аллах кәфірлеріні доғыр елға қабуштырмаз. Бақыңыз, Аллах ұталя бір мисалінде аңлата. Қаяның үстінде инже бір қач сантиметр топырақ ола, Ве бұ, демек ке, фұқарелеріні инжіткен инсанның алы бөлі бір қаяға ошай. Бір яғмұр яғар ве ұстындекі, демек ке, берекетлі чырыл-чыплақ берекетсіз бір таш қая оларақ қалыр дей иште бұл хайырларны япқанымыз ярамай әрекет инжитыджи бір әрекет бойле жуып күтер йоқ етіп күтер дей аллаху тағала эсасында мен бұл бақара сүресінің 261 жүз алтмыш бір или екі жүз арасыны яғни бұл аятлерні оқымаға бүтін діңлейжілерімізге сейірчілерімізге тевсиі ата етем анда жүмертілікнен, саранлықнен, қызғаншылықнен аляқалы чоқ гүзел мисаллер ве чоқ гүзел насиатлар бардыр. Пеғамбер ефендіміз саляллаху алейхи веселім, бізлерге бергенде лайық бір мал бермеге тевсиі ете атта құраны ы керемді бұныңын аляқалы айты-кереме бар. Бергенде бойлы Siz özünüz eger alacaq olsanız quzlarınızı yummayib alıp ola maiqağınız mallarını başqasına verməyiniz deyib aytılar. Peyğəmbər efendimiz sallallahu alayhi ve sellem ə, boş qolluqnı da yağlış deyə görə və məsələ Kəbbin Malikə şöylə tövsiyə edə, malının bir qismini özünə ayır bu sənin üçün daha xeyirlidir deyib aytar. Ondan sonra Сад бин Эби Ваққасқа да, бәне бұтың малыны васет әтмек істеген сахабиге де варислеріңні зенгін бірақмаң, оларыны башқаларына мұқтач қалдырмақтан да қайырлыдыр деп, үш тебіріні васет әтмек, қалғанларыны да есе мирас оларақ мирасшыларға бірақмақны тевсие әте. Ве әң соң оларақ та пеғамбер әфендіміз шөле бір дуасыны оқымаға істейім. Пеғамбер әфендіміз айта ки, «Я Рабби, күшсізліктен, дембелліктен, қорқақлықтан, саранлықтан, ве терен қартлықтан, ве қабыр азабындан саған сығынырым» дей. Ойлы есе, саранлықтан Аллаху Таляға сығырынған Пеғамбер әфендімізнің ахлақынен ахлақланмаға Аллаху Таля бізлерге қысмет Қайырлы ақшамлар тілеп, сізлерге гүзел афталар, гүзел күнлер тілейім. Саулықның қалыңыз, Аллаға әманет олыңыз.